Группаласым, қалың қалай? Аманбысың? Мен сияқты сен де ойлап алаңбысың? Күні түні қол босамай кеткені бар. Бір күндері мен өзіңе барам түсін. Еске алып, естен кетпес ол күндерді. Еске алып, естен кетпес о түндерді. Өзіңменен ойнап күліп қалжыңдасып, баяғыдай көтерейік көңілдерді. Группаласым, сан жыл өтті сағынышым, сен өшпейтін өткен сәттің жалынысың. Жылтасың жүзіңменен, күлкіңменен, мен қуанам бұл өмірде барың үшін. Арман қуып ауылдан асып, келді көп қыз көп ұл. Жатақхана шағын қалашық, болды-ау мекен өмір. Көбелектей жалынға ғашық, алып ұшқан көңіл. Көңіл тойған қарындар ашып, студенттік өмір. Өмірді сағындым, бастауындай бағымнан. Студенттік өмір ең соңғы кезеңі ерген шағымның. Студенттік өмірді сағындым, бастауындай бағымнан. Студенттік өмір ең соңғы кезеңі ерген шағымның. Мейірімді мұғалімдерім бізге берген барын, құрдастарым қыраным менің, қайдасыңдар бәрің. Сырларым көп айта бермейтін, жабырқайды жаным, сағынғанмен қайта келмейтін студенттік шағым. Өмірді сағындым, бастауындай бағымнан. Студенттік өмір ең соңғы кезеңі ерген шағымның. Студенттік өмірді сағындым, бастауындай бағымнан. Студенттік өмір ең соңғы кезеңі ерген шағымның. Өмірді сағындым, бастауында. Мынаның езіліп кеткен екен, жакөн мана айттым ғой ертерек ал деп. Ақмарал тояма мынаға. Кім құдаша мына бетіндегі сиыр дұрыс ерімеген екен. Кішкене тағы бір 30 секундқа қойып жібердік, соң микрофон алып қойған. Айттым ғой сендерге жас еменге отыра қояйық деп. Ас болғанымыз жайлап Гүлбарам үйіне кіріп жата береміз ғой. Жалпы мына қыз келіншек қатындар қанша адамсыңдар? Шығып тұрған жалпы бала үйде басқан. Білмеймін, кеше үмітке тарлық етіп жатыр деді анау мынау көмекілер. Үміт сыймай жатыр деп. Жаңылсын мен үмітке кішкене кеңдеу болсын деп қарап жатқаным ғой. Солай қарап жатсыңдар. Неге? Дұрыстап қарана, билейтін жері кең болсын деп ойлаймын мына. А то тар болып қалып, мына қыздың несі ашылмай қалар шабыты. Енді бастап кетқанда бітіп қалмасын дейсің ғой да? Енді ашылып кетқанда жабылып қалмасын дейсің ғой да? Сол ғой, қанбай қалып жүрмесін әйтеуір.
Ой, қыздар прикол көтереді ғой. Прикол көтермесе баяғыда төртінші оқып жүргенде оқудан шығып кетеді ғой. Енді келіп группадан шығып кетпей жатып ойын көтере алмайды. Қыздарға приколста шын айтып отыра береді олар. Шықпайды олар группадан. Өздері сияқты айзада әперсем топтан шыққаннан шығып кете қойды ғой. Олар ондай түсінбейді айтсаң. Неге бүйтіп отырсың, перизат, сен түсінбедің? Білмеймін, мен мынау ер адамнан қорқатын сияқтымын, маған сол. Неге қорқасың? Группа дейтін зат жалпы солай ғой, жалпы любой қай группада мен байқаймын, солай болады ғой. Бір шуласа құтырады, содан 1-2 сағатқа дейін тапап келеді да тоқтап қалады сосын. Содан тыныш күнде 16-сы күні амандасып, 17-сі күні амандасып, 18 қайта амандасып тұрған естіген жоқпын, өйтіп подряд амандасып жатқан. Бір шулайды, сол шулағанмен ұлы болып келеді да, содан жоқ. Жан таба алмайсың.